Кармакшы ауданындагы Акай ауылдык округи менен Туритам кенти тургундары үчүн ак жол таяк бар. Элди мекендерди газбен камтууга тийиштүү каражат бөлүндү. Курулуш жумуштары быйыл басталат. Байконур калаасына жумуш сапары менен барган облус акимы Нурлубек Налибаев тургундар менен пикирлесип, бир катар әлеуметтик нысандарды аралады. Алдымен Нурлубек Налибаев Байконур қаласы әкімшілігінің басшысы Константин Бусыгиннің қатысуымен актив отырысын өткізіп, республика президентінің Байконур кешеніндегі арнаулы өкілі лауазымына тағайындалған Қайрат Нұртайды таныстырды. Мұнан соң аймақ басшысы Жұлдызды қалашықтағы номері 277 мектеп-лицейіне барып, қазақстандық білім беру ұйымдарының басшылары және жас педагогтармен кездесіп, білім саласындағы ортақ мәселелер талқылады. Сондай-ақ өнертапқыш балалардың жобаларымен танысып, олардың қолөнер бұйымдарын көрді. 275 мектеп базасында біздің аралас тілді мектеп ұйымдастырылып, қазір 176 оқушы Қазақстан стандартымен орыс тілінде білім алып жатыр. Жалпы 547 педагог бар, оның ішінде зерттеуші, сарапшы мұғалімдер 52.5% құрайды. Мектеп ұжымымен кездесуде аймақ басшысы білім ошақтарындағы орын жетіспеушілігін болдырмау, жеке инвесторлар арқылы балабақшалар салу мәселесін қарап, ұсыныс беруді тапсырды. Сондай-ақ Байқоңырда балабақша салуға ынталы кәсіпкерлерді қолдау қажеттігін баса айтты. Байқоңырлықтар үшін салынып жатқан 50 пәтерлі тұрғын үй құрылысының барысын саралаған өңір басшысы мердігер компанияға пәтерлерді уақытында тапсырып, жұмысты сапалы орындау керектігін қаперге салды. Бұл тұрғын үйлер нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде салынуда. Қармақшы ауданына жұмыс сапары барысында облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев Ахай ауылдық округі мен Төретам кентінің тұрғындарымен кездесіп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Аудан әкімі Әділбек Ерсұлтанов елді мекендердегі түйінді мәселелер мен алдағы атқарылар жұмыстарды баяндады. Аймақ басшысы елді мекен тұрғындары үшін аса маңызды газдандыру мәселесіне қатысты ауыл халқын ақжолтай жаңалықпен қуантты. Көптен күткен көңілдеріңізде жүрген сұрақтар бар. Олардың бірінші көңілдір отын, оны әлеуметтік желіден де оқып отырмын. Осы орынбасарларым бір тиісті азаматтарым жұмыс жасап, мәжіліс арқылы мәжілістің депутаттары қолдап, сенаторларымыз қолдап, сонда қаражатты осы бөлгіздік құлай қалса бейін бастауға. Қазір конкурс жүріп жатыр, кеше 3-4 күн бұрын жарыланды. Құдай қаласа осы Ахай мен Төретамға ол 3 миллиард 300 000 ақша. Осы жақын күндері жаңа жеңімпаздар анықталғаннан кейін көгілдір отынмен қамту жұмыстары басталатын болады. Кездесуде тұрғындар өз ойларын ортаға салып, ұсыныс тілектерін жеткізді. Айта кетейік, қос елді мекенде жол жөндеу және абаттандыру жұмыстары инфрақұрылым жүйесін дамыту қарқынды жүргізілуде. Әсіресе бұқаралық спортты дамытуға ерекше мән беріліп отыр. Мәселен, Төретам кентіндегі дене шынықтыру және сауықтыру кешені стритбол және жаттығу алаңы тұрғындардың бос уақытын тиімді өткізуіне сеп болуда. Мөлдір Жолдасбекқызы, Шыңғыс Жұмаханов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Байқоңыр қаласынан.